жаңағы үшінші концерт ашуды менен өтінді. Мен сол кезде айттым, бұл енді үшінші концерт ашуға келмейді, бұл коммерциялық жоба емес. Бұл енді сондықтан да біз осы Жан Ахмет Ағыбаевтың жігітпен ақылдасып отырып, ол теле қаланың басшыларымен ақылдасып отырып, сол кезде сөйтіп мынандай неге көштік, біз былай істейік. Біз осы сол өмірде болмаған нәрсе. Концертті бір адамның тұлғаның концертін 25 адам қатысқан, 25 әнші қатысқан адамды бір адам тұлған кешін тікелей эфирден берілмеген. Өмір ондай болмаған. Сөйтіп жаңа жігіттің Жан Ахметтің жігіт азаматтығымен сол 3-ші, 2-ші концерт тікелей эфирде болды. Мен сол күні бір күн бұрын халықпенен билет алғысы келетін адамдар көп қой. Билет таусылып кеткен. 3-ші концерт ашты байқай шу апалар бар, әжелер, үлкен ағалар ренжіді. Ей айналайын, мен жасым 80 келді. Ал Қарағандыдан келдім. Соны Шәмшінің кешін көру бақыты ие бола алмаймын ба? Ақшам бола тұра, соны бәріне басу айттым. Тікелей эфирге шығып, қымбатты ағайындар, міне жанды дауыс өткеннің бір құдіреттілігі, бәрі халық осыған ынтылып жатыр. Сондықтан да мынау сіздердің бір шақсыға мүмкіндік тудырып жатыр. Алматы телеарна каналы. Сіздер үйлеріңізде отырып осы тікелей эфирден көретін болдыңыздар. Біріншіден ақша шығынданбайсыздар, екіншіден үйде шалыңыздың қасында отырып, болмаса кемпіріңіздің қасында отырып, болмаса немереңіздің қасында отырып, шай ішіп отырып, тегін көресіздер. Тікелей эфирде болады деді. Біреу сенді, біреу сенбеді. Сөйтіп тікелей эфирде бірінші рет Шәмшінің кеші түсірілді. Және бұл ерекшелік астында не жүріп отырды? Ана Шәмші қалды, жанды дауысты қолдайсыз ба, панограмманы қолдайсыз ба деген. Сонда 95% жанды дауысты қалайтын адамдар. Ең соңында 5% шықты. Міне, сонда үлкен мәселе қолданған. Бірақ осыны кейін Астанада осы кешті тағы да жалғастырдық сол жылы 1992-де. Сол кезде біз министрліктен Ғани, сенатор Ғани Қасым жаңағы депутатты сауал жасады. Осы жанды панограмманы тоқтату мәселесінде, тек жанды дауысты көшу мәселесінде мен ойлаймын, бұл негізі ұсыныс, бұл әңгіме, ол жаңа депутат сауал негізі сол Сара Алпыс қызынан болды деймін. Біздің концертіміз келіп, сол Ғани Қасымовқа ұсыныс айтады деймін. Мендегі сонда бір мәселе, жанды дауысында ән айтатын күн жетті. Шетелде, мысалы Қытайда, Қытайда оған қазір толықтай тыйым салынған, Ресейде жартылай тыйым салынған, оның кейін тағы да оның түрлі жолдары бар. Бұл жерде хабардың байланысымен қысқаша айтып отырсам, мысалы сіздің концертіңіз, сіз әншісіз, жеке тұлғасыз, сіз кешіңіз жанды дауыста өтетін болса, жазып қоюыңыз керек. Жанды дауыста, оның бағасы бөлек болу керек. Бұл мемлекет тарапынан ғана не бар ғой, тариф. Ал енді панограмма болса панограммен деп жазып қою керек. Алдамау керек. Әркім алдамау керек халықты. Сонда панограмма әркім өзі сүйген асын жейтін уақыт қой, сүйген қызына үйленіп, сүйген асын жейіп, ұнатқан әнін тыңдайтын заман ғой. Сондықтан осындай мүмкіндік жасауымыз керек. Бірақ түптің түбіне жанды дауысқа барамыз. Бұның бірнеше себептері бар, салдары бар. Әншіні де кінәлай беруге болмайды. Расул бауырым, тағы бір мәселе, мысалы мен осы ұсынысым кезінде парламентте өтпей қалды, депутаттарға үлкен ұсыныс тастағам. Бұл деген 100 мектеп, 100 аурухана деген мәселе көтерілді ғой. Есіңізде, ол жер жалғасы аяқталып қалуға жақындап қалды. Осыған 100 болмаса да 50 мәдени сарай деп қосып жіберу керек. Әр облыста бір мәдени сарай болса, қараңыз, 16. Сол кейін ана үлкен қалалар бар, мысалы Жаңаөзен сияқты, Түркістан сияқты қалаларда, Кетау сияқты қалаларда, басқа да жерде осындай қалалар бар, мысалы неге, мысалы Балқаш қаласы сияқты. Сонда бір 50 мәдени сарай салынып кеткенде сол немен әлде кеш емес. Енді мен 50 мектеп пен 50 аурухана салып болдық қой. Енді 50 мәдениет шығар үйін осылай қолға алынатын болса, болмаса бір мәдениет үйлер болса, соның ішінде дыбыс күшейткіштерін, соның ішіндегі жаңағы жанды дауысты ән беруге мүмкіндік жасайтын болатын болса, мен байқауымша бір бәрі болмаса да бір 50% қазіргі әншім деп жүргендердің 50% жанды дауыста, 50%-ға жуығы жанды дауыста концерт бере алады. Ең бірінші біз әншілерді кінәлаудан гөрі бірінші соның жолын айтуымыз керек. Бірақ бұл мәселе өзекті мәселе. Бұны біз көтеруіміз керек. Бұл мәселені мемлекет дәрежесінде көтеруіміз керек. Екінші тағы мәселе осы жерде айтып кеткен мына Дариға Нұрсұлтанқызы өткенде көтерді, комитеттің төрағасы, мәжіліс депутаты. Біздің қазіргі мына Алматыдағы, Астанадағы концерт өткізетін мекемелердің қазір космостық ғарышқа шыққан, сондай космостық недегі бағасын қымбаттау. Ол тіптен президенттің қызын өзі соны ауырсынып тұр. Не деген сұмдық деп. Ал қарапайым қазақ қайтып кешін береді. Өмір бақи ұлттың мәдениеті үшін жұмыс істеген Бибігүл Төлегенова, Ермек Серкебаев, Нұрғалин Шүшарым, Роза Рымбаева, Мақпал Жүнісовалар, мысалы осыларға мемлекеттің қалыға тісі, мемлекеттің лауреаттары, басқа әншілерге болмаса да осыларға бір жеңілдік беру керек қой. Тіптен тегін беруге болады. Болмаған жеңілдік беру керек. Ал енді республика сарайының жалғалық құны әкесінің құнын сұрайды. Ол деген кімнің жағдайы келеді. Соның амал жоқ, жаңа студенттер сарайына болмаса басқа бір кішігірім театрларға өткізуге тура келеді. Әрине осындай көтерілетін тұстар, тақырыптар бір тіпті бір түйткілдер әлі көп. Құдай қаласа бір алдағы бағдарламада көтере жатармыз. Уақытымыз өкінішке орай тамамдап қалды. Сондықтан әдетінше бізде соңғы бір сұрағымыз, не тілегіміз қонағымызға қоятын, халқыңызға тілеріңіз. Мен жалпы осы
әлемдегі жаңағы мемлекеті бар, қалыптасқан өзінің елтаңбасы бар, жалауы бар, әлемдегі бүкіл ел, мемлекеттерде елшіліктері ашылған Қазақ мемлекетінің менің ғұмырым ұзақ болғанын қалаймын. Бұл жаңағы 50 мемлекеттің қатарына дей ма, мүмкін 30 мемлекеттің қатары бола ма? Мәселе сол, сол өзінің біздің дәрежеміз қай деңгейде, сол деңгейде мемлекет болса біріншіден. Және біздің ислам діні таза өзіміз дініміз, таза дініміз болса деп тілеймін. Оның кейін өзіміздің мына қазақ тіліміз, мемлекет тіліміз тұтастай өз дәрежесінде келесі жыл 25 жыл болады. Заңын қабылданғанда сол мемлекеттің тілі тұтастай тілі қазақ тілі болса, мемлекет тілі болса деп қалаймын. Мен жалпы болашақта өз ұлтымыздың тілі, тінін, бүкіл қазақ байлығы өзгенің қолында емес, өзінің халқына осы жерде тұрып жатқан қазақ ұлтының өзі негізгі мемлекетті құраушы ұлт қазақ ұлтының несібесі ретінде бұл халыққа жетсе деймін. Оны кейінгі мынау кейінгі ұрпақтарымыз мына азаматтар мына байлықпен бірге байлық жинап жатқан небір достарымыз бар. Байлықпен соның жолында кетіп қалмай ұрпақ тәрбиесіне, бала тәрбиесіне көңіл бөлсе. Себебі біз қонақпыз бәріміз. Ертең кетеміз мезгіл келгенде. Біздің келесі болашақ мемлекетіміз қалатын біздің ұрпағымыз. Сондықтан да ұрпақ тәрбиесі кейінгі ұрпаққа тәрбие бермесін қолға алса деймін. Жалпы біздің оның бөлек мына қазақ өнерінде жүрген адамдар, әдебиет жүрген адамдар таза өз ұлтына қажетті ғажап дүниелерін қалдырса деп тілек айтамын. Бізбен бірге болған белгілі композитор, қоғам қайраткері Қалдыбек Құрманәлі. Рахмет сізге. Өзіңізге де. Бүгінге осы. Сау-саламатта болыңыздар. Қайырлы түн.